Сәлем, сәлем достар, сенімен бірге мен Еркош. Бүгін біз Roblox ойнауды жалғастырамыз. Roblox шығып кетті. Менің қасымда Ерасыл. Сәлем, сәлем достар. Бүгін біз Robloxта бірінші басы легко болады, екінші басы қиынырақ, ары қарай қиын болып кете береді. Жүр, Ерасыл, кеттік, Біз өтеміз. кеттік онда. Мынау қиын, өтіп берші деп айту жоқ. Мынада итерілесің, Ерасыл. Өліп қалды Ерасыл уже. Опа. Тез-тез келей, өліп қала беремін. Ах, түсіп кеттім арасы. Қандай-қандай болып кетті. Достар, мен скинді ауыстырып қойдым, нормально. Кроссовкасын кие алмадым, кроссовкасын. Быт болып кетті, істеп-істеп, ішім пысып кетті. Сосын шығып кеттім, басқа ойын ойнап. О, Among Us дейсің ғой, Ерасыл, мына жақта Among Us бар. Келе тұрған Ерасыл, бұқыр деп. Among Us. Этап 10-ға келдік. Үсті де жазылып тұр. Мен 9-ға келдім. Тоғыздасың ба? Сен нешедесің? Мен 12-демін. Маған 3 этап бар саған жету үшін. 3 этапты. Менде 10. А, менде 14. 4 ұпай бар, 4 сәт бар. Сен маған жету үшін әлі бір-бірін итере алмаймын. Сен неше? Он үшті. А, маған енді 4 этап керек саған. А, түсіп кетті. Ой. Мә, Неге? үш ақ этап қалды, ёпты. Ну, үлгере береді екен. Опа-на. Мынау қиын болып кете береді, достар. А, мә, мынаны бақым. Қақар. Оп, оп. Ой, білет. Хоп, хоп, хоп. Менде 7. Қош, жиырмаға келдім мен, сен он жетіге келіпсің ғой. Неше мен Ерасылдың үйіне келіп отырмын қонаққа. Так. Мына тесігі бар екен. Оны көрдік. Бана. Давай, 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 давай. Жүгір, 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 жүгір. Ойбай! Сол, жан жаққа кеттің ғой? Е? Сен қаяқтасың? Мен жақтан. Мен Сен жетіп Сен, мен жиырма төрт алты ема. Мына үш, мына жетіп келе береді екен. Жиырма бес, сенде жиырма екі. Мына үш этаптан озып келеді. Мына бүйтіп өтесің ғой, короче. Е, мынадан қалай өтеді? Өттім мен уже жиырма үш. Ана. Жиырма жеті саған. Мә, 5 этап бар әлі саған. Мә, 6 этап бар саған. Әкел, өтіп берейін. Оп-оңай ғой мынау, бүйтіп. А, өй. Мен оймен білемін. Мынау ма, мынау мен сразу бір попыткамен өтіп кеттім. Мен қалғандарын Мен білемін, мынаны бар ғой. Мен оймен өтемін мынаны. Ой, бля, оймен өтемін. Міне. Достар, Ерасыл телефонын өткізіп беріп жатырмын мен. Өткізіп бердім. Міне Әкел. оймен. Шықты. Алдында видеода Roblox қататын еді. TikTokқа видео салмай кеттім, достар. Кешіріңіздер, видео шықпай кетті вообще. Қайсы екен? Мен Қайсы? отыз екінші. Өй, шетіне бүйтіп өтіп кете бер. Сол шетіне. Сұмын. Отпелицасыз өтсейші, айт, қиын екен. Өттің ғой. Болса, артқа кетіп баратсың, артқа кетіп баратсың. Алдыға. Міне. Стрелканы қарасайшы, мына жаққа қарап тұр ғой, міне, мына жақтан өте. Сен артына стрелканы қара, мына жаққа өт дейді. Ал сен болсаң, мына жаққа кетіп, артыңа кетіп Мына баратсың. жаққа өтіп кеттім ғой, бағана. Еба, Ерасыл сені қара. Ана жақтан бітіп ішесің. Мынаны өтіп кетті, достар. Мен су оймен білемін. Так, кеттік өтейік. Сен ана жақтасың. Жақындап қалдым мен саған. О, экран болып кетті. Мә, мына тұрып қалатын не сондай кезде? Бірдеңе шығып қалады да, тұрып қалады, сосын ары қарай өліп қаласың да жүре алмай. Мына, не? Мына каталог дегендер бүйтіп қараңдар, достар, жүргенін қараңдар, тұрып қалады жарысып. Сосын өте алмайсың ана. Жетіп қалдым саған. Айттым, а, өте алмай. Мына нерден бүйтіп өткенім артық. Бүйтіп тез өтейікші. Кәне. Затты алмай кетіп қалсың. Тек Жеттім мен саған. Қайсы кәне жеткен? Ах, тек бітіп кеттім. Аяғым ступни. Тойота Сен Camry. тез кетіп қала бересің. А, бітпеді. А, Бітпеді. бітті. Расыл, себебі мен паркуристпін. Осыны 2 жылдай болып қалды уже ойнап жүрген. Папа тұрса өшіремін. Осыны тез тез өтейік. Әлі еба үстіңгі этаж бар, білесің бе? 3-ші этаж, 4-ші этаж кете береді. А, 2-ші этажда екен ғой. 1-ші этаж легко, Ерасыл. Легко осыны өте алмай жатыр ғой. Просто өп кететін әдет деп айтпай. Сен ана аяқта жүрсің ғой, не? Иә. Сен жетіп қалдың ба? Жетпесің бе? Қарасайшы. Сен қаяқта жүрсің? Мен аяқтамын. Мен тез тез айналып шығамын енді. А, әне, әне, әне. Хард деп басталады қазір. Әне, Ерасыл, қара. Қарасайшы. Әне, ана жерде басталады қазір. Невозможно ғой соңғысы. Сложно. А, көрдім, Ерасыл. Сен бір үстіге мініп баратсың. Мә, осы экран шыға береді, шыға береді. Өліп қалдым мен соның кесірінен. Мынадай ғой осы экран шығып. Мынандай заттар да шығып қалады. О, балмұздаққа келдім мен. Мен балмұздақта жап-жаңа, мынадан жап-жаңа өттім мен. Құмаш? Иә. Далбансың ғой, бұл жоқ қой. Ол анау шығар, может быть. А, иә, иә. Сен қайдасың? Артындамын. Ой, бля, ана тесігі зайбал. А, сен уже жетіп қалыпсың ғой, сен. Көрдім әлі сені. Мені. Жоқ, анау бас, анау қыз му екен ғой. Расыл, сен. Білем, ана жақта сенің қызың кетіп жатыр, нубский қыз. Қанты алсайшы. Ой, да. Осы жақта тек кілең балдар ойнайды ғой, осының арасында. Қыздар көп ойнамайды да, балдар ойнайды оны. Мен жаңа білмей өтіп кетіп едім ғой, ортасына дұрыс шықты ғой. Ау? Жаңа мен білмей ортасына өтіп кетіп едім, дұрыс шықты ғой менікі. Мен де ортасына өттім. Бірақ қай жақта өттің? Әне кетіп жатсың ғой, Ерасыл, сол жерде тұра тұршы, саған жетіп алып қасыңа. Артында келе жатырмын мен. Ойнап айтамын, артында емес. Ана, зайбал уже, жүрген қатып қалады. Мен жап-жаңа мынада едім. Қай жерде? Мен мынада едім. Мен жалғаса беремін ары қарай. Еді. Мына надоело уже. Секірейін десем, секір. Мына не шыға береді, өліп қалсаң? Менде де шықты, сол баннан. Мына зат қайырып кетті. Мына Роблоксқа бан беріп жіберем бүгін. Аккаунтыма да қойсың. Бан жоқ. Бан бар кетіріп жүр. Бан жоқ, ол Роблокс кетірді, аккаунтты ала алмайсың болды. Мына не сұрақ береді? Айту керек осыған, осы Роблокс шығарған адам. Сол мал екен бар ғой, тек ақша алу үшін, ақша алу үшін тек осындай шығара береді. Бізде жоқ қой, Каспийде ақша. Каспийде ақша жоқ, бізде ақша сұрайды. Ой, рас кетіп жатсың әне. Жап-жаңа өтіп кеттім мен соны көтім қиналып. Ей, Ерасыл, қарасайшы. Қара, бетіңе қара, экранға шығады. Қаттырақ сөйлесейші, не жай, әп, жай, жай, жай деп жатсың. Қалай? Боқтамай отырсайшы. Өзің ғой адамның тесігі. Өзі қалып барады. Қандай-қандай еді? Иә, екінші этажға келдім сен. Абы, конец сюрприз. Кеттім мен. Абы, енді ашуланатын кез кетті, қарасай. Жесть. Екінші часть 2. Ашуланамын қазір мен мынандай. Абы. Сен менің көтің қиналып өтетін жаңа. Мен менікі өтіп бере берсін. Өз беті. Екіге шейін Менің телефоным достар Ерасылда. Құмаш? Былай сен ал уже келдің бе? Ода алып кері кетіп жатырмын мен. Сымыламын ана Қалай? Доңғалақтан. Сен маған уже келдің бе? А? Осы жап-жаңа өтіп кетсем. Ой. Ей, ба, сенің телефоның жаман атады ғой. Сен өтірік қала берді. Мына қара, маған жабысып қалды да. Мә, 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 мә. Мынаны өте алмай жүрсің бе сонда? Мә, келдің әлі екінші этажға. Өтсейші, мә. Өте алып, сен жаймен кел. Мә, өт, тез өт, ана қыз жатыр. Келді уже, маған жетті. Ой, мынау. Не Мына оп-оңай ғой, бет секіріп өте саласың. Не жұмыс? Ой, өте алмайсың. Екіге келдім. А, Ерасыл, сен мені қылып қойдың. Ойбай екен. Нәрден де өте алмайсың ғой, еба. Нәрде өте бергенім. Сымыламын мен. Нәрде өте бергенім артық еді. Оп, оп. Да, мынаны қарап өлсең болды. Мынаны қара, мен жүріп қалатырмын. Оны өтіп кеттім. Ха, нәрде байланып тұрсың, вообще. Еркан, бір-бірімізді күтіп ойнайық. Қойшы. Жақпайды күтіп. Жарайды, жарайды. А, сені қыз қыз асып кетті ғой. Да, ол тез кетіп Амина бара жатыр. Алан дейді. Вот, жап-жаңа өтіп кетеміз. Оған енді келдің ба? Уже келдің ба, не? Сен үстін басып өтесің ғой, Ерасыл. Не мал, мал екенсің. Өтпейді. Мына шетінен өтсең де болады ғой, тупой. Да. О, айттым саған, ат беріліп жатса өте қиын әйтпесе. О, давай күтпеймін. Ат беріліп жатса өт десем өтпейді. Былайына ыңғайлы ғой. Қатып кете береді, зайбыл уже. Зат алып. Не қайнайды уже, мынаны қарап, осындай қылып. Шек бас. Мынандай телефон сындыратын шығармын. Ой, чеккенттің астына алып кетейін дедік. Ой, білә. Жүріп. Бол шешті. Оу. Evet. Косой екенсің, білә. Айттым саған. Мына шетіне Өл, өлтірейін деп жатыр, бірақ өтіп өлмей қаласың. Лучше. Мына оп-оңай ғой міне. Аяғын тебеді, сразу өліп қаласың. Ананы қара. Мә. Сен 78, ал мен 85. Мә, сен бірталай атақ қалып қойсың. Мынаны өте алмай жатсың ба? Ойбай, ұрсын, мынау не зат? Шошып кетесің. Ей, жүр, Еркан, өте. Достар, давайте келесі бөлімді жалғастырамыз. Видео просто бір жаққа кетейін деп жатыр. Сау болыңыз. Осыны ютубқа саламын. Лайк басып подписка етіңіздер. Бір басып ұмытпаңыз, оң жағын басып ұмытпаңыз. Сау болыңыздар.